Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен абрикосовый пирог дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, арнама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға сахарный пудраның үстіне бір жұмыртқамызды салып, миндальный мука және де бөлме температурасындағы еріп тұрған сармайымызды салып, бір келкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Енді үстіне ұнымызды және қопсытқышымызды араластырып, үстіне саламыз. Сосын кішкене былғастырып алып, қолымызбен қамыр илейміз. Егерде миндальный мука болмаса, оның орнына салмауға да болады, бірақ миндальный мука ерекше нәзіктік беріп тұрады. Бізде осындай қолға жабыспайтын нәзік қамыр пайда болады. Енді қамырымызды алып, формамызға жақсылап жайластырып аламыз. Дайын болған қамырымызды осылай вилкамен тесіп алып, морозильникке 15 минутқа қоя тұрамыз. Яғни начинкасын дайындаған. Начинкасын дайындайтын боламыз. Оған біз 2 жұмыртқамыздың үстіне сгущенка құямыз. Мен три желания сгущенкасын пайдаландым. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Енді үстіне қаймағымызды саламыз. Қаймақ 20% болу керек міндетті түрде. Соңында үстіне сливки құямыз. Сливки сапалы сливки болу керек міндетті түрде. Әйтпесе начинкаңыз қатпай қалуы мүмкін. Формамызды алып, үстіне жаңағы дайындаған начинкамызды құйып,
үстіне абрикос немесе персик салуға болады. Мен бұл пирогқа персик пайдаландым. Негізі абрикос қолдану керек. Мен жақын дүкендерден абрикос таба алмағандықтан персик қолдандым. Бірақ бұл дәміне ешқандай өзгеріс келтірмейді. Осылай дайындап алып, пирогымызды алдын ала қызып тұрған 170 градус пеште 30-35 минутта пісіріп аламыз. Дайын болған пирогымыз осылай бұлқылдап тұруы мүмкін. Бұл ештеңке етпейді. Холодильникте 1-2 сағат сақтасаңыз өз формасын ұстайды. Ас болсын. Міндетті түрде жасап көріңіз.